Армысың, асыл ұлтым! Бүгін ай толады. Ай толғанда алдын 3 күн, артынан 3 күн тазаланып отыру керек. Ал кеттік, о пірім, қасиетті ата-баба аруақтары, от ана, су ана, ауа ана, жер ана, өздерің көмек бере қойыңдар. Мені көріп жатқан көрермендер, ата-баба аруақтарының отбасыларында кінә, қиярат, кесапат, қиыншылық, ауыртпашылықтар, қарыздар, қайғы-мұң, өкпе-наз, қиыншылықтар, қандай да бір қиындықтар болып жатса, Отана өзің тазалай көр. Отана өзіңе тапсырдым. Жалынам, жалбарынам. Қасиетті ата-баба аруақтары, өзім отбасымда да қайғы-мұң, тіл, көз, сиқыр, дуа, күндестердің көре алмаушылықтары, өсекшілердің тілдерін, сұқ көздер, жаман пиғылдар, жаман ниеттер, отырып алып сөйлегеннен басқа дым қолдары бітіре алмайтындар, жұмыссыздар, қолдарынан тек жаманшылық қана істейтіндердің бәрін Отана өзіңе тапсырдым, су ана өзіңе тапсырдым. Тәңірі Құдай, Баяна, ерлік қаған таза ниеттілер болса, жолдары ашылып, бақыттарына қолдары жетіп, жұмыстары оңынан болып, табыстары 100 есе болсын. Қара ниетпен келетіндер болса, жазаларын Тәңірі Құдай, ерлік қаған өзіңе тапсырдым. Өздерінің жазаларын бересіздер. Бір Құдайға тапсырдым, бір Құдайға салдым. Жазаларын өздерің бересіздер. Құдайға берді жалын дейді. Қасиетті ата-баба аруақтары. О, қасиетті ата-баба аруақтары, жарық дүниеге есік ашқандарың үшін, өмір бергендерің үшін алғыс білдіремін. Жатқан жерлерін жарық, топырақтарын торқа, жандарын жай тапсын. Маған, менің отбасымнан бәлекеттер кетсін. Мені көріп отқан қазіргі көрермендер, бәлекеттер, жын-жібірлер, дуа, сиқырлар, кесапаттар, Отана бәрін жағып, күн әлемінде қазір отырмын, Баяна өзіңе тапсырдым. Қиыншылықтар, кесапаттар бәрі отпен жағылып кетсін. Бәле жала, жын-жібір, перілердің бәрін өртедім. Отана өзіңе тапсырдым. О, қасиеттілерім, құдіреттілерім, өздеріңе сыйындым. Отана өзіңе сыйындым. Тәу, тәу,